Бүгін Жамбыл облыстық мәслихатындағы Аманат партиясының фракция мүшелері есеп берді. Онда бір қатар мәселелер талқыланды. Атап айтар болсақ, облысымыздағы Шөлдала мен Құмшағал шағын аудандарындағы жолынан бастап мектептердің жай-күйі баяндалды. Облысымыздағы Шөлдала мен Құмшағалы шағын аудандарының жолын жөндеуге 30 миллион теңге бөлінген. Бюджет Тараз қаласының көшелерін жөндеуге бөлінген қаржыдан үнемделген. Бастапқыда құрылысты жүргізуге мемлекеттік конкурс жұмыстары жарияланып, нәтижесінде астаналық компания жеңіске жеткен. Бірақ конкурс жұмыстары өтіп, астаналық фирма ұтып алды да, бірақ олар жұмысты жүргізуге ақырында тастап кетті. Конкурс екінші мәрте өтіп, оны жергілікті компания ұтып алды. Қазір кеше барып көрдік, асфальттарды қазір жұмыстар жүргізіп жатыр екен. Осындай жағдайда конкурстың созылып кетуіне байланысты тұрғындар арасында наразылық көбейді. Жиында талқыланған екінші мәселе білім саласындағы олқылықтар. 2022 жылы жоспар бойынша 10 мектеп ел игілігіне берілуі қажет болған. Десек те 8 мектеп толығымен аяқталып, екеуі 2023 жылы жаңа оқу жылында беріледі деп көзделіп отыр. Сондай-ақ жұмыс сапалы әрі дұрыс жүзеге асуы қажеттігін де айта кетті. Сапасыз сорылған құрылысты толыққанды қалпында келтіру мүмкін емес өкінішке орай. Өйткені ол анау жерді анықтаудан бастап, ең соңында кілтін бергенге дейінгі үлкен кешенді күрделі процесс қой. Мен егер шатаспасам бір 15-16 пунктпен мектептің өзінің жайғанда кәсіби емес мамандардың анықтауы бойынша берілген ұсыныстардың бүгінгі күні бір 60% қалыпқа келді. Я жолдың мәселесі айтылды, білім саласы қамтылды. Жұмыс жоспарға сәйкес орындалуы тиіс. Қадағалау болады дейді жауаптылар. Шеризат Бердібекқызы, Ермек Кеншінбек, Айқын ақпарат.